Жаңа тарихқа старт 21-ші әсірдің ең құдіретлі мемлекеттерінен бірі Қытай Халық Республикасы менен саяси, экономикалық, сауда, ілім, білімдендіру һәм мәдени тарауларда да өзара маптарлық рухындағы бірге істесуді жолға қою һәм рауажландыру Өзбекстан үшін әһмиетлі. Өзара сенім һәм достыққа тикарланған қатынастар. Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің басшылығы Муса Ерниязов, Қытай Халық Республикасының Кайтенджи Инвестмент Груп Тянцзин инвестициялық корпорациясының президенті Би Лянкайды қабылады. Республикамыз басшысы дәстүрлі меймандарға құрметті президентіміздің басламасы һәм қолдап-қуаттауымен елімізде, соның ішінде Қарақалпақстанда әмелге асырылып отырған жұмыстар хақында атап өтті. Республикамыздың географиялық жайласуы, социал-экономикалық потенциалы хақында сөз етілер екен, соңғы уақытлары іске түсірілген ірі қарханалар, Мойнақам Арал теңіз ұлтанында істеніп отырған ітібарлы жұмыстар, сондай-ақ шаруашылықты рауажландыру бағдарында қолға алынған жойбарлар негізіндегі нәтижелер хақында да айтып берді. Өз кезегінде мейман республикамыздың көпшілік шаруашылыққа қанегелестірілген райоларында болғалығын, әрбір аймақтың табиғи ықылым шараятын, потенциалын үйренген халда шаруашылықта көп нәтижелерге ерсу мүмкін екенін айтып өтті. Заманауи ауыл қожалық ілімі техникалық паркын, соның менен бірге Бозатау һәм Тақта көпір райоларында 20 мың бас ірі қарамал бағуға мөлшерленген шаруашылық кластерін шөркемлестіру жойбары шеңберінде әмелге асырылатын жұмыстар ұшырасудың тек арғы мазмұнын құрады. Сондай-ақ жойбар іске түсуменен Нөкіс еркін экономикалық зонасы аймағында ірі қарамалар үшін комбикорм ісілеп шығару жолға қойылады. Ветеринария бойынша ілімі ізерлеу орайы ашылуы нәзерде тұтылған. Жойбарда әмелге асыру үшін 90 миллион доллар мұғдарындағы инвестицияларды енгізу күтілмекте. Сондай-ақ осы күні Қытайдың Чунцян ауыл қожалық ілімі техникалық паркының бас ілімі қызметкері Ван Венцзе Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесі басшылығының шаруашылық бойынша кеңес көйі етіп тайланды. Әлбетте бүгінгі шарасы Өзбекстан һәм Қытай арасындағы достық байланысларды еледе бекемлейтін басқыш болып қызмет етеді деп келтірді мейман өз сөзінде. Һәм жылы жүзділікпенен қабыл еткен үшін республикамыз басшысына мінеттаршылық білдірді. Біз Өзбекстан Республикасы инвестициялар һәм сыртқы сауда министрлігінің ұсынысы текарында Өзбекстанда бірге істесуді жолға қойғанбыз. Міне бүгін Қарақалпақстандамыз. Текарғы мақсатымыз орайлық Азияға үлгі болатын шаруашылық кластерлерін жолға қою. Өткен сапар келгенімізде Бозатау һәм Тақтакөпір райондарында болып, бұл жерлердің шаруаға оға да қолайлы екенлігін көрдік. Мемлекетіңізде іспілермелерге, әсіресе инвесторларға жаратылған имканиятлар бізлерді оға да қызықтырады. Біз басламақшы болған жойбар негізінде ең заманауи техникалармен тәмінленген ірі қарамал, құшылық фермаларын шөкелместіруді нәзерде тұтқанбыз. Ең әһмиетлі бағдарлар һәм келешектегі уазипалар, ұшырасу екі ел арасындағы достық мүнәсібетлерін бекемлеу менен бірге халықтың абадан тұрмысын тәмелеуде мақсетке қызмет етері анық. Осы күннің өзінде қытайлы инвесторлар пайтақтымыздағы сүтті қайта істеуші қарханаларының бірінде болды, һәм таяр өнімлерге жоғары баға берді, һәм бүгіннен бастап осы орында жұмыс басылайтұғылығын білдірді.